Атырауда көктемгі тал егу жұмыстары жалғасуда. Осы ретте қалаға қарасты ауылдық округтерге жергілікті белді мекемелер терек отырғызып, шаһардың көгалдануына үлестерін қосуда. Игі бастама өз ағашыңды отырғыз акциясы аясында ұйымдастырылды. Толығырақ Зейін Ерғалидің бейнематериалында. Өткен жылы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жолдауында 2025 жылға дейін ел бойынша 2 миллиард түп ағаш отырғызуды міндеттеген еді. Осы мақсатта өңірде көгалдандыру жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Қаладағы қайыршақта ауылдық округіне жиналған 30-ға жуық азамат қолдарына күрек алып, мектеп ауласына 140 тал екті. Қазір Жұлдыз мектебінде 50 тал ектік, тағы да жоспарлап отыр. Қазір талғайырында мектепке тағы келуге, басқа да жерлерге осы еріктілермен егіліп жатыр талдар. Енді Рамазан айында, осы қасиетті айда өте сауапты істеп есептеймін. Және басқа да осы Атыраудағы мекемелерді осындай акцияға, волонтерлік жұмыстарға қосуларыңызды сұраймыз. Жергілікті белді мекемеден құралған еріктілер тобы осыған дейін Атырау Қарабатан маңында дәл осы науқанда өткізген. Егі бастамаға 190-ға жуық азамат қатысқан. Артында мал қалғанша тал қалсын деген қазақтың аталы сөзін ұстанған олар 500 түп көшет отырғызған. Өңірдің көркеюіне бағытталған акция Қайыршақта ауылдық округіндегі Жұлдыз және Талғайран елді мекенінде жалғасты. Қазіргі уақытта Қайыршақта ауылдық округінде орналасқан мекемелерде тал егу жұмыстары жүріп жатыр. Атап айтқанда Жұлдыз 39-шы мектеп, Жұлдыз 26-шы балабақша, Шағала балабақшасы, Тұмарлы мәдениет үйі, Тұмарлы стадионы, Қайырғали Смағұлов атындағы орта мектеп, Қайыршақта ауылдық округі әкімдігі Бесікті орта мектебі, Талғайран негізгі мектептерінде және тұрғындардың өздерінің үйлерінің алдында ағаш отырғызу жұмыстары басталып кетті. Қазіргі уақытта 350-дей ағаш отырғызылды. Алдағы уақытта 600 ағашқа отырғызу жұмыстары жүргізіледі. Осылайша тек өңірде ғана емес, алдағы 5 жыл ішінде еліміздегі 85 мың гектар жер көгалданады. Әзірге республика көлеміндегі орман алқабы 6 миллион гектарды құрайды. Зейін Ерғали, Тілекқабыл Құмаров, Атырау арнасы.